Кентауда 8 жасар бала өрт кезінде 5-ші қабаттан секіріп қайтыс болды. Өрт пәтерде балалар жалғыз қалған кезде тұтанған. Бала өрттен қорыққаннан секіріп кеткен болуы мүмкін. Ал әпкесі иісті буланған. Үлкен биіктіктен құлаған 8 жасар бала ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Алайда ол есін жимастан көз жұмды. Баланың 10 жасар әпкесі түні бойы дәрігерлердің бақылауында болып емделіп шықты. Алдын ала болжам бойынша өртке қуатталып тұрған ұялы телефон себеп болуы мүмкін. Біздің өрт сөндірушілер жеткенге дейін өкінішке орай 5-ші қабаттан өртеніп жатқан пәтердің 2014 жылғы туылған жасөспірім бала балконнан секіріп кетіп дене жарақатын алған. Ауруханада кейіннен 15 сағат 00 минутта қайтыс болды деген хабар келіп түсіп отыр. Ал өрт сөндірушілермен сол пәтердің тұрғыны 2012 жылғы жас өспірім қыз құтқарылды. Қазір ауруханада жатыр, жағдайы орташа. Жалпы өрт сөндіру 13 сағат 10 минутта оқшауланып, толығымен сөндірілді. Қазіргі таңда өрттің шығу себептері мен себеп салдарлары анықталуда. Жергілікті әкімдік отбасыға уақытша баспана беріліп, көмек көрсетілетінін айтты. Шымкентте жалған полиция ұсталды. Өзіндік қауіпсіздік департаментінде жергілікті тұрғын жүгінген. Ол полиция қызметкерінің құрбаны болғанын айтқан. Белгісіз біреу өзін Әл-Фараби полиция басқармасының жедел уәкілімін деп таныстырып, құқық бұзушылық жасаған үшін ішкі істер органдарына профилактикалық есепке қоямын деп қорқытқан. Сосын ол әйелден әкімшілік жауапкершіліктен құтылу үшін айына 80 мың теңге беруін талап еткен. Ер адам қылмыс үстінде ұсталды. Форма киген ер адамның полицияға еш қатысы жоқ болып шықты. Оның СС-те жұмыс істейтіні белгілі болды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Грей есімді полиция иті Шымкентте жоғалған баланы бір сағаттың ішінде тауып берді. 12 маусымда полицияға жергілікті тұрғын хабарласқан. Әйел 5 жасар ұлының аулада ойнап жүріп жоғалып кеткенін айтқан. Кішкентай баланың жоғалып кеткені ескеріліп, оны іздеуге полиция басқармасының барлық жеке құрамы жұмылдырылды. Сондай-ақ олар іздеуге кинологиялық қызмет инспекторы Ерболат Жамалбаевты Грей атты қызметтік итімен қосты. Анасынан полицейлер жоғалған баланың киімін алды. Оның иісі бойынша Грей дұрыс бағыт алып баланың ізіне түсті. Итті жергілікті супермаркетке апарды. Сол жерден бала табылып үйіне жеткізілді. Мен құрбан Тәңірберген мамасымын. Сағат 11:30-да дворда ойнап жүріп жоғалып кетіп, мына милиция қызметкерлеріне көп рахмет. Мына киімді шығарып, ит есімен тауып берді. Рахмет сіздер. Шығыс Еуропалық овчарка Грей қалалық полиция департаментінде 5 жылдан астам уақыт қызмет етіп келеді. Оның жетістіктері өте көп. Өткен жылдың қазан айында ит ұрыны иісі бойынша анықтап ұрлықты ашуға көмектескен.